Қазақ елі қашанда бейбітшілікті, әлемнің тыныштығын, үйдің берекесін қалаған халық. Олай болатын болса, 20 жылдан енді ғана асқан тарихы бар елдің көшін бастаған біздің бүгінгі көшбасшымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бүкіл әлемге таратып отырған саясаты әлем халықтарының назарын аударып отыр. Себебі атомсыз я соғыссыз бейбіт әлем деген мақсатты қолданған Нұрсұлтан Әбішұлының саясаты қазақты ғана әлемге танытып қойған жоқ. Күллі қазақстандықтардың бейбіт күнді мақсат ететіндігі және сол бағытта бір жағадан бас бір жеңнен қол шығарып еңбек ете білетіндігін дәлелдеп бақты. Оның бір тағы бір жалғасы бүгінгі өмірде біздер кешегі Чернобыль апатының 30 жылдығын атап өтіп жатқан кезеңде Қазақстан Республикасына орналасқан көптеген елшіліктердің өкілдері біздерге сөздерін арнаған кезде осы елбасының ұлы сөздерінен бастап алып таратып жатыр. Кеше ғана Украин халқының өкілі, мен сіздерге басымды иемін, сіздердің осындай ұлы көшбасшыларыңыз бар, ұлы басшыларыңыз бар деп Чернобыль апат ардагерлердің алдында басын иіп тұрып елбасына үлкен алғысын жеткізді. Бұл не деген сөз? Қазақ халқының, қазақстандықтардың, біздің отандастарымыздың кешегі 86 жылғы болған Чернобыль апатындағы жарылыста ештеңеден тайса алмай, өзінің өмірін, денсаулығын қия отырып, радиациялық апаттың бүкіл әлемге жайылып кетпеуіне ерекше күш салуына деген алғыстың белгісі. Себебі күллі Орта Азия мемлекеттерінен тек қана Қазақстан әскер жібер алды. Тек қана Қазақстан сол бауырлас Украин халқының ауыр тауқыметін бірінші күннен бастап бөлісе білді. Осыған құрмет білдірген Украин халқы әлі күнге дейін осы саясатты жоғары құрмет тұтады. Мен де өзім осы апаттың ардагері ретінде және осы тақырыпқа жазылған республикадағы алғашқы кітабым «Живойши Чернобыля», Чернобыльдің тірі қалқаны, бүгінгі мына 30 жылдықтың қарсаңында шығарып атқан «Өлі қаланың куәгерлері», «Очевидцы мертвого города» деген кітаптың авторы ретінде және «Қарлы күштер» біздің ардагері ретінде осы елбасымыздың, жоғарғы бас қолбасшымыздың Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың осы саясатына үлкен үлесінде шамам келгенше қосуға тырысып бағам. Бүгінгі кітабым меніңше сол үлкен саясатқа деген кішкентай ғана жаңбырдың тамшысындай үлес болса екен деп тілеймін, және елім солай қабылдаса екен деп тілеймін. Барлық азаматтарға бейбіт күндерің әрдайым үзілмесін, жадыраған күндерің әрдайым жарқырап тұра берсін, ардагерлерім ұзақ ғұмыр кеше берсін деп өтінген болар едім. Рахмет.